Бүгін Экспо көрмесінің аумағында Швейцария конфедерациясының ұлттық күні. Шараға Европа елінің президенті Дорис Лойтхард қатысып, сахна төрінде сөз сөйлеп. Кейін шетелдік музыкалық топтар өнер көрсетіп, жұртшылықты тамсандырды. Дәстүр бойынша делегациялар ұлттық павильон аумағын аралауға келді. Ғимарат үш аймақтан тұрады. Әркім осында келгеннен кейін өзінің жеке бағдарламасын жасап, Швейцарияның барлық тұстарымен жан-жақты танысады. Оның басты идеясы елді энергия көздері табиғат мәдениеті арқылы көрсету болды. Павильонды салу кезінде заман талабына сай экологиялық технологиялар қолданылған, келушілер өзінің энергетикалық балансын өлшей алады. Жалпы Швейцария Қазақстанның ең басты стратегиялық және сауда әріптестерінің бірі болып табылады. Екі ел арасындағы дипломатиялық қарым-қатынас 25 жыл бұрын орнатылған. Осы уақыт аралығында көптеген салада екіжақты ынтымақтастығымыз нығайды. Әсіресе білім беру бағытында көптеген жұмыс атқарылды. Бүгінгі кездесуде де екі мемлекет өкілдері ынтымақтастық жайлы меморандумға қол қойды. Швейцария Қазақстанның сенімді экономикалық әріптесі. Біздің кәсіпкерлер ел экономикасына инвестиция құюға дайын. Біз көптеген саладағы тәжірибемізбен бөлісе аламыз. Әсіресе баламалы энергетика бағыттар бойынша жетістіктеріміз мол. Швейцария жаһандық инновациялық индексте жеті рет көш бастады.